Бұл видео әлеуметтік желілерде пайда болған. Онда форма киген жастар нөмірді алып, онымен бірге көлікке отырады. Шамасы бір топ адам камуфляжды достарының бірін кездесуге шығарып салуда. Алдыңғы орындықтағы жолаушының қолында гүл шоғы бар. Дегенмен полиция қызметкерлері де пікір жазушылар да бұл хайпты дұрыс емес деп санаған сыңайлы. Тәртіп бұзушыларға қатысты мемлекеттік тіркеу нөмірлері белгіленген орындардан тыс орнатылған тіркелген көлік құралын жүргізу бабы бойынша әкімшілік хаттама толтырылды. Цемент зауытында жарылыс болды. Жантүршігерлік төтенше жағдайдың себебін Түркістан облысының полицейлері анықтап жатыр. Бір жұмысшы қаза тапқан, тағы екеуі ауыр жағдайда ауруханаға жеткізілді. Түркістан облысы Түркібас ауданында 13 қараша 2023 жылғы Сасөбе технология жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің цехында өрт шыққандығы туралы полицияға хабарлама келіп түсті. Аталған өрт салдарынан 3 азамат әртүрлі күйік шалып сол ауданның ауруханасына жеткізілген. Бір азамат өз-өзіне келмей аудандық ауруханада көз жұмды. Аталған оқиға бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 156 бабының 3-ші тармағы бойынша, яғни еңбекті қорғау ережелерін сақтамау бойынша қылмыстық іс қозғалды. Барлық тиісті сараптамалар тағайындалған, қазіргі уақытта сотқа дейінгі тергеп-тергеу амалдары жүргізілуде. Қылмыстық іс барысында барлық оқиғаның мән-жайы анықталатын болады. Төтенше жағдай Састөбе ауылында болған, әзірге белгісіз себептермен цехтардың бірінде жарылыс болып, әп-сәтте өрт тұтанған. Апат кезінде кәсіпорында ондаған жұмысшы болған. Үшеуі күйікпен жергілікті ауруханаға жеткізілді. Денесі 100% күйік шалған, 52 жастағы ер адам есін жимай көз жұмған. Ол слесар болып, цехта 6 жыл жұмыс істеген. Шымкентте жол қауіпсіздігі апталығы кең ауқымды республикалық акциясы өтуде. Мақсаты жол көлік жарақатын азайту және балалардың жолда қауіпсіз жүріс-тұрыс дағдыларын дамыту. 13 мен 19 қараша аралығында республика көлемінде жол жүрісі қауіпсіздігі апталығы кең ауқымды жүргізілуде. Аталған акцияның мақсаты балаларды жол көлік оқиғаларынан жарақаттануынан алдын алу. Балалардың жол қозғалысы кезінде көлік ішіндегі қауіпсіздігі арнайы жабдықталған орында отыруы. Бұл бағыттағы жұмыстар ішкі істер департаменті жергілікті полиция қызметімен әрі қарай жалғасын тауып, өз деңгейінде жүргізілетін болады.